Ана ондан сын немселер келгенден сын аблауа еттілер. Аблауа еткен вақытта ақамыны аблауымынан тұтып алып кеттілер. Уақытта о 16 жашындам, 15 жашындам еді. Таңда келділер ақиқаттан да. Келіп қапыны қақтылар, қараңғы еді. Сын оқыды, бұйрығыны. Оқыды, татамдар рус тілін яқшы біледілер. Дыңда аптырып, ештесін анам деді. Немсеге қол тұтқаныңыз үшін сізлеріні сүрейтекміз. 15 таққа сұрық береміз, соның ішінде азыр болыңыз деп айта деді. Шоман уақытта еркезге комната ең, бір иде айнықса біз екі кере құлақ болған күшілеріміз. Науда еткен міндер болар еді. Беліміз дие міндерге аяғымыз жерде жатты, башымыз ястықты. Сыра етамызындай, бір ерқанның астында іштәне, дұрттәне болы. Ана оларын тұрғызып, күсетіп, шырақыны жағып, ондай сүвет ең, башқа ең. Тұрғызға шығыр, о 15 таққа өтті кетті. Келіп машина тоқтады, машинаға жүкледілер, алып кеттілер. Өлі болды, біздің вагонымызның ішінде болмады, қоңшы вагонда болды. Алып түштілер, анылда ерге жатқыздылар. Немен орадылар, немен орамадылар, оны білмеймен оғадарлығыны. Жол-жолында шайттырып, оны көмеген етмеген уақыт бермей. Біздің ақырымызға кіріп, қоңшымыз ұн алған. Жолға шыққандан сын бізге де сіздің ұныңыздан алдық. Жүріңіз барабар ашайық деп, шо вагонның ішінде бізге де шо құрып, қыздырмаш пүшіргенінен берген еді. Біздің сақ қалышымызға Алла ярдам етті. Шынке біз Қырымның өзінде ашлықын шектік. Біз ашлыққа закалённый едік. Мына бұл бізге бек балабан ярдым берді қызым. Біздер бір өмір Қырымда аш болғанымыз, тойып өтмеге шағанымыз ең біз Қырымда болға үшін. Екі кере құлақ болғанымыз, ішлемеге күші ең. Шоның үшін онда барғанда қалқылар ашлықтан бек көбісі өлді. Қорантасынан өлділер. Еркін бір ерде өлім болайды. Еркін шөкөйде, еркін. Оны жимаға күші ең, тақатлары ең. Оны мұнада етіп қазалар, азғана, жабалар. Ярындасына қарасаң, қабірлер ашық, шакалылар ашай. Мұндай уақытта яшадық. Қырымға бір өмір істек бар еді. Бір өмір біздің қалыпымызден шыққаны ең.